Алматы облысында жалпы діни ахуал тұрақты деп айтсақ болады. 301 мешіт бар, 440-тың үстінде діни қызметкерлеріміз бар, бас имамдары бар, наиб имамдары бар, одан кейін ұстаздар бар. Аудандық мешіттерде жалпы мамандар толық қамтылған. Биылғы сол тікелей осы дәстүрге басымдылық беруде. Инструктивті дін ағымдағы ғой енді. Құдай деген екен бауырларымыз дейміз. Олар да намазын оқиды. Бірақ солар бізден осы келіннің сәлем салуы, жеті шелпекті теріске шығарып жатады. Пайғамбарымыздың жаңағы хадистерінде үстіңгі қол астыңғы қолдан хайырлы деген. Бұның мағынасы, яғни бай жомарт адам, жомарттықты таныта білген адам сараңнан хайырлы. Одан кейін жаңағы садақа беруші адам садақа бермейтінінен хайырлы. Одан кейін жаңағы садақа алғаннан көрі, садақа беру ол артық іс деген мағыналарға келеді. Сондықтан жеті шелпекті алатын болсақ, пайғамбарымыздың хадисінде айтады, құрманың жартысымен болса да өздеріңді тозақ отынан аман сақтап қалыңдар деген. Аталарымыз жаңағы жалпы жауынгер халық болған ғой, ат үстінде елді қорғап, одан кейін жаңағы өздерінің тапқан табысынан ер азаматтар садақасын беретін болған. Ал үйдегі отырған аналарымыз қалай садақа жасайды? Олар да жаңағыдай жақсы ізгі амалдар жасау керек қой. Сондықтан жеті деген қасиетті санды алған. Оны енді өткенде Мұхиддин деген ұстазымыз өзінің жаңағы несінде айтып жатыр әлеуметтік парақшасында. Ол жеті деген ұзақтың жеті есігінен қалқан деген мағынада біздің аталарымыз осындай философиялық ойларменен жеті шелпек деп шығарған дейді. Одан кейін күннің жетеуі. Бір аптада жеті күн мысалы. Терең үңіліп астарына келген кезде біздің дініміздің құптайтын дүниесі. Қазақстан мұсылмандық діни басқармасының өзінің жанынан шығарған дін мен дәстүр деген кітабы бар. Бірінші, екінші, үшінші кітаптары шықты. Міне сол кітаптарды алып қарайтын болсақ, мысалыға біздердің дәстүрімізді ешқандай ұялып, ұрпаққа ұят болдау, мына нәрсе дейтіндей нәрсе таппаймыз.